Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен Айнұр сіздерге варене жасаудың ең оңай, ең дәмді рецептпен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасаңыздар. Алдымен алмамызды турап аламыз. Апельсинді де турап аламыз. Ортасындағылардың тұқымдарын алып тастаймыз. Лимонның сыртын ашып, ортасында тұқымын аламыз. Шапталымызды да турап аламыз. Барлығын блендерда өткізуге дайындап аламыз. Және жемісіміздің бірі алшы, ол алшыны да тураймыз. Апельсинімізді, алмамызды, алшымызды саламыз. Барлығын салып болған соң езіп аламыз. Немесе ет тартқыштан өткізіп алсаңыз болады. Дәл видеодағыдай барлығын біргелікті қылып езіп аламыз. Содан соң 1,5 килограмм секерімізді саламыз. Барлығын секері ерігенше араластырамыз. Алдыңғы видеомда варенені мен өріктен жасаған болатынмын. Қайнатпай жасаған болатынмын. Енді осы жолы газда қайнатып, банкамызға басатын боламыз. Банкаларымызды парлап аламыз. Содан соң 30-40 минуттай қайнайды варенеміз. Содан соң банкаларымызға жауып тастасаңыз болады. Қанша секер, қанша жеміс жидек кеткенін описанияға жазып кететін боламын. Сол жерден қарай аласыздар. Біздің варенеміз дайын болды. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына үлес қосқандарың үшін рахмет. Тағы да видеолар салатын боламын. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Айнұр.